Достар, Асеканың арнасына қош келдіңіздер! Қалайсыздар, достар? Бүгінгі көңіл күйлеріңізді міндетті түрде комментарияға жазып кетуді ұмытпаңыздар. Және де, достар, бүгін мен жаңадан шыққан версияға, жаңадан бізде обновление шықты Тока Бокада, соған обзор түсіретін боламын. Сіздерге ұнайды деп боламын, сондықтан да сіздерден лайк пен подписка күтемін. Ал біз бастайық. Достар, мен жаңа ғана көшіріп, сразу кіріп, сіздерге видео түсіріп жатырмын. Өзім де қандай екенін білмеймін, қызығып тұрмын. Ал ендеше бастайық. Вау, достар, қараңыздаршы, қандай күшті! Мындай, мынандай да шыққан еще. Мәссаған, мынандай да шыққан, мынандай да шыққан. Прям, достар, керемет! Қараңыздаршы, қандай әдемі төсектер бар. Әсіресе маған мынау ұнады. Былайына жабылады ма екен? А, жабылмайды екен. Міне, осындай өте әдемі төрт төсек бар екен. Содан соң бізде шкафы. Вау, достар, маған қатты ұнап жатыр, прям еще қызық болып жатыр. Бұл жерде мынандай косметика, то есть косметикамен боянатын жері. Ал мына жерде вроде киімдерін салып қояды, сондай. Мындай киімдерін іліп қоюға болады, осындай да бар. Сонан соң вроде мынау мен мынау подсвет сияқты осылай. Сосын мынандай шкаф та бар екен, өте прям әдемі. Сосын мынадан, наконец-то, достар, заттар шықты. Міне, мынандай и мынандай өте әдемі. Прям, достар, күшті болып жатыр, маған қызық болып жатыр, прям күшті мынау. Достар, артық дауыстарға мән бермеңіздер, бізде далада. Вау, достар, мынаны қараңыздаршы, қандай қызық! Мынандай, анау, анау тігін тігетін ғой, осындай әдемі. Мынандай, мынау не, білмеймін. Мә, достар, прям мынау күшті ғой. Осы обновление қатты ұнады маған. Вау, прям мындай қарасы да бар екен, мынандай да бар екен. Сосын мынандай перде бар екен. Ой, мынандай да бар екен, мынандай, мынандай, мынандай да бар, мындай да бар тоже, мындай тоже бар. Мынаны қараңыздар, мынандай да бар еще, мындай тоже бар. Прям күшті, ұнады маған, қатты ұнап жатыр. Сосын мынандай несі, бұл жерде не, сары түсті бар екен и қара түсті бар екен. Сосын осындай сары түсті тоже, потом осындай гүлмен бар екен. Сосын мына жерде бізде мынандай пенипорт либо скейтборд. А, жоқ, мынау не екен ғой, заттарды қоятын. Сосын мынандай шкаф бар екен, шкаф. Мына не жері, бұл спальня жері, маған қатты ұнады прям. Енді біз туалетке, то есть ваннаға. Ваннада еш обновление жоқ екен, достар, өкінішке орай. Бірақ мына жерде өте керемет айналар бар екен. Мынандай айна бар екен, например, қараңыздаршы, прям күшті. Мынандай айна да бар екен. Вау, айналары бар екен мынау. Сосын мынандай бумага бар екен, мынандай косметика. Помните, мынандай бар еді ғой, но мынау розовый лау, прям күшті. Еще тең мынандай болған, қазір мынадан кішкене үлкенірек. Прям ұнады маған. Енді келесі бізде кухня. Кухняда тоже шықпапты. Мына жерде тағамнан осындай ғана шыққан. Мына басқа жерге көрсетейін. Содан кейін бізде ыдыстардан мынандай болды. Сосын столчиктан бізде міне осындай екі столчик. Стол шыққан, міне біреуі мынандай, біреуі мынандай. Орындықтан осындай өте күшті орындық шыққан. Келесі. Вау, достар, мынау мынандай, мынандай. Мындай диванчик, еще мынандай диванчик бар, прям күшті ғой. Сосын светильниктан, ой, көп екен мынанда. Поэтому тоже бір басқа жерге көрсетейін. Міне мынандай бар. Сосын, ой, мынандай түрі де бар. Сосын мынандай бар екен. Мынандай бар екен, мынандай тоже бар. Мыналарды түсініп жатқан жоқпын. Мынандай. Мына сабақ оқығанда мынандай да, мынандай да өте көп. Прям светильниктан прям көп қой, достар. Олардың бәрін көрсетудің қажеті жоқ деп ойлаймын. Келесі бізде сумка. А, то есть қораптар мынандай бар екен. Бұл не, достар? Бұны түсінбедім әйтеуір. Сосын мынандай сары, фиолетовый, мынандай бесцветный бар. Сосын бізде ойыншықтардан, вау, my God, my God, мына қараңыздар, мынандай күшті не бар, жастық. Сосын мынандай өте керемет блокнот бар. Бізде мындай бар, қорқынышты. Мынау не, достар? Анау кітаптар қоятын. Ё-моё, достар, мынау прям күшті ғой. Кітаптарды қойып қойған. Осылай алып оқи береді. Күшті прям. Еще, достар, мынандай сабақ оқығанда мынандай бар. Заттарды былай қойып қояды. Мына ручкасы бар еще. Прям күшті. Потом мынандай роботтар деймін ба, не дейді, сондай бар. Үшеу бар еще. Мындай бар и мынандай жастық вроде бы бұл да. Радиодан бізде, вау, мындай микрофон, тігін тігетін, гитара, мындай, мындай да, мындай микрофон, мынау PlayStation ойнайтын, мындай, мындай да прям күшті ғой. Осындай, сосын мындай бар, сабақ оқығанда тоже күшті прям. И мынандай фортепка бар. Обойы керек емес деп ойлаймын. Вот, достар, осынша күшті заттар бар екен, маған қатты ұнады. Сіздерге де осы обновление ұнады ма? Міндетті түрде жазып кетіңіздер. Маған прям қатты-қатты ұнады. Өте керемет обновление шығыпты. Сіздер де көшіріп алыңыздар.